가이다임은 아하 아나메는 아우등아 바루시드마
айда шайя. Арида шайя, арида шайя. Бұл тыңдағандарыңыз халық әні екі жирен болатын. Армысыздар ардақтағайын, бүгінгі бағдарламамыздың қонағы елімізге танымал әнші Әділет Мұса. Әділет, хабарымызға қош келдіңіз. Екі жиреннен бастауыңыздың сыры неде? Алғаш эстрада цирк студиясына келіп түскен уақытта біз ұстазымыз Жәнібек Кәрменовтің алдына шәкірт болып, негізгі кәсіпқойлық жолға түскенде алғаш үйренгендеріміз осы екі жирен болатын. Бұл екі жирен әніндегі көпшілікке белгілі танымал ән. Ондағы жігіт пен қыздың арасындағы махаббат, сезім осының барлығын ашып көрсетіп, жеткізіп жеріне айтып орындау деген біз үшін ол үлкен іс болатын. Ұстазыңыз Жәнібек ағамызды білеміз, Кәрмен. Бұл кісі тек әнді орындап қана қойған жоқ, сол әннің тарихына терең бойлай отыра әнді орындайтын. Енді осы тұрғыда сіздің ұстазыңыздан алған тәрбиеңіз жөнінде. Бұл жерде енді ол біз студияда оқып жүрген уақытта бірнеше мұғалімнен қатар сабақ алдық деп айтсақ болады. Негізі енді Жәкең шәкіртіміз, ол бас ашық дүние. Сонда осы мұғалімдердің барлығы, өте-мөте Мағыш ағамыз, Мағауия Қамзин ағамыз, Жәкең де әр сөздің айтылу ерекшелігі болады дейді. Ойсыз айта салма, салмақ салып айтты. Сол сөзді орнымен қалай айтылуға тиіс, солай айту керек дейді. Зейнолла Қабдолов академик. Сол үшінде бір сөзі бар ғой, әр сөзді ойната білу керек дейді де. Сол сияқты Жәкең ән айтқанда да әр сөзінің мәнін аша білетін. Сол жерде сол сөздің сырын, құпиясын ашып көрсетіп, ойната білетін адам болатын. Бізді ән орындаушылыққа келген кезде соған үйретті. Енді арқа өңіріндегі мектеп, жаңағы бұл Шан теңіз өзінің географиялық, территориялық жағынан да үлкен аумақты алып жатырған жайы бар. Енді осы арқа ән мектебі жөніндегі өзіңіздің ой пікіріңізді білсек. Енді мектеп дегенде арқа мектебі жалғыз ғой. Оны Жәкең марқұм айтатын. Біздің алғаш келген уақытта енді Қайрат ағаның класында оқиды, Жәкең класында оқиды деген сөздер жаңағы болатын. Сонда ол айтатын. Жоқ, мектеп біреу арқаның мектебі, а класс Жүсіпбек Елебековтің класы деп айтатын. Жәкең енді көбінесе ол Абайдың әндерін көп насихаттаған адам. Абайдың өлеңдерін, қара сөзін кез келген жатқа айтатын адам еді. Әңгімеңіз әдемі, Әділет. Енді жақында осы мына үлкен экраннан біз Әміренің фильмін көрдік. Осы жөнінде өзіңіздің жалпы осы фильмді көрдіңіз ба? Көрсеңіз сіздің ой пікіріңіз қандай? Білгім келеді. Бұл фильм туралы әрине мен енді кино сыншысы емеспін. Бәлен түгін деп айтатындай, ол мейлі қандай болса дағы еңбек. Оны тіпті түсінбейтін адам болса дағы Әмірен анжерді орындалған әндерін бір тыңдаса дағы, ол кішкентай болса да сеп. Қазақ өнері туралы болған еңбек, қазақ өнері туралы болған мейлі фильм болсын, мейлі салынған жазылған сурет болсын, мейлі жазылған роман, әңгіме болсын, оның барлығы қазақ өнері үшін деп қабылдаймын мен. Мен еңбекті жоққа шығармаймын. Әттең ай, есіме түсіп отыр, кезінде осы Таласбек ағамыз Әсем Құлов, сол кісі жаңа Біржан Салдың да, Құнанбайдың да жаңағыдай сценарийін. Онан кейінде ол кісінің дайындап жатырған Тәттімбет жөніндегі сценарий сол аяқсыз қалды. Өте өкінішті. Дегенмен де біз мына өнерге де, өлеңге де кезек беріп отырсақ дегенім ғой енді. Жақсы. Енді жаңа сөз болып кетті ғой. Жүсіпбек Елебеков туралы. Менің ен сол Жүсекеңнің записінен үйренген жаңа Күнтас Баз жазып қалған үйренген бір ән қарғаш болатын. Осы қарғашты орындап берейін.
дидарын көргенде Рахмет, әділет. Осы тұстан әңгімемізді үзе тұрайық. Хабарымызды Жәдігер Айдарына берейік. Талай туындыға жан бітірген бұл домбыра Қаратау күйшілік өнерінің белдөкілі композитор Сүгір Әлиұлына тиесілі болған. Шертпек үйдің шебері атанған Сүгір Әлиұлы осы аспабымен атақты ықыластың қобызға арналған күйлерін домбыраға түсіріп, дүйім жұртты тәнті еткен. 1960 жылы Мұхтар Әуезов Сүгір Әлиұлын созаққа арнайы іздеп барады. Бозінгеннің бүлкіліне, қосбасардың зарына, кер толғаудың сарынына масаттанған олы суреткер жазушы созақтан бір тәттімбет таптым деп ерекше қуаныпты. Ықыластың шәкірті Сүгір Әлиұлы 1882 жылы Түркістан облысының Созақ ауданында дүниеге келген.
өз жанынан 200-ге жуық күй шығарса, оның 70 шақтысы кейін ұрпаққа жетті. Сүгір оң бұраумен қатар терес бұрауды қоса қолданған төкпе мен шертпе күйлердің үздік шебері. Жәнібек ағамыз жаңағы айтқандай тек әншілік емес адам болуға тәрбиеледі. Соның аясында бұл кісі өзі қаншама өзінің шығармаларында әндерінде қалдырып кетті. Иә, ондай да бар. Иә. Енді Жәкең марқұм Жүсекеңнен сабақ алды ғой. Қаншама ән үйренді, бізге сол арқылы жетті. Аққайын деген әнді Жәкең Жүсекеңнен артық орындады десек, Жүсекеңнің ол кемшілік емес деп ойлаймын. Ол өзінен өтіп туған шәкірт тәрбиеледі деп айтар едім мен. Ол Жүсекеңнің еңбегі деп айтар едім. Мысалы Қайрат ағамыз да 10 саусақты бір жанның Қайрат ағада ешкім орындай алмайды ғой. Оған талас жоқ. Сол сияқты Жәкең де мысалы Шашубайдың аққайыңын Жүсекеңнің орындауынан да артық орындаған. Бір адам барлығанды кереметтей орындау мүмкін емес. Әр адамның өзінің бір оң жамасына келетін әндері болады. Сол сияқты мына аққайың да Жәкең тура оң жамасына келген ән.
Бәрекелді. Көп рахмет. Қорғаныс министрлігінде қызмет атқардыңыз. Жалпы осы сіздің мына өнер жолындағы көптеген мына сахналардан тосылып қалуға әкеліп тіреген жоқ па деп. Ондай ықпалы болды енді оның. Жасыратын істеміз жоқ. Мен де 20 жылға тарта жұмыс істедім қорғаныс министрлігінде. Сол уақытта күнделікті сахнадан шеттетіліп қалған рас. Сол қорғаныс министрлігінің орталық ансамбль деген мекеме бар. Соған бірінші кітапханашы болып кірген. Сонымен кейін барлық сатысынан өтіп, сол ансамбльдің бастығы болып бірақ шықтым ғой. Айтып анда-санда жылына бір рет болсын, екі рет болсын, осыны айтып мені білетін азаматтар бір үлкен концерттерге, бір халықаралық форумдарға, сосын тіпті шетелге де шақырып, сондай дүниелер ұйымдастырылды. Ондай концерттерге қатысып жүрдім, бірақ негізі осы Қазақстанның өзінің ішінде өткен концерттерден мен шет қалдым оның зырас. Оны мойындауым керек. Осы өнер жайлы, жалпы өнермен байланысқан өмір жайлы. Сол ойыңыздан білгіміз келеді. Және де жаңағы өзіңіздің сөзіңізде жақсы айттыңыз. Әрбір өнерпаздың өзінің бір оң жаңбасына келетін сондай әндері болады деп. Осы ойыңызды сол оймен ұштастыра отыра осы бағдарламаны қандай әнмен түйіндеген болар едіңіз? Менің дағы өмір сүріме осы күні бүгінге дейін жалғасып келе жатқан өнер ықпал етпей қалды деп айта алмаймын. Өйткені мейлі Абайдың өлеңдері болсын, Шәкәрімнің өлеңдері болсын, Біржан Салдың әні болсын, Ақанның әні болсын, мейлі кім болса дағы, олардың өмірдің барлық сәтінде сенің кәдеңе жарайтын дүние көп. Тек соны танып біліп, өзің сараптап, ой қорытып, тани алуың керексің. Сол мен жүрсең, өмірден адаспайсың деп ойлаймын. Ал енді оң жамбасына келетін ән деп атырсыз ғой. Ол жаңағыдай көптеген көзқарастан, көптеген өмірлік пікірлерден қорытынды жасаған Жәкеңнің бір әні. Бабаларыма деген. Ол да кім білет мүмкін өзінің ауылының, сол Абайдың, сол қарауылдың ақсақалдарын сағынды мекен. Мен де бүгін күні сол Жәкеңді сағынып жүрмін. Кейде осы бабаларыма деген әнін орындаймын. Сол арқылы бүгінгі сізбен біздің сұхбатымызды аяқтасам деймін. Ендеше сол Жәкеңнің бабаларыма деген әнін орындап берейін. Қабыл алыңыз. Даладай дарқан пейілі көктемде жомарт жандары сәуледі әппәк оу бейілі даламның қайран ей қарттары өзіңі мәңгі қарыздары ұрпақтарың аузына елді қаратып, қыдыртып қойып шақшасын. Шежіре жырды оу таратып, әңгіме қылып ей жашағын. Көкейгесті күй толға бей, жүрмісің есен қарттарым. Thank you.
батаңды бердің тілекпен ұлы бол деп адамның ізгілік жолын үйреткен атасы болдың ей баламның Ақсақалдары қазақтың ей, асқар таулар ей, даламның. Ақсың қар құсың тоғырда, тұлпарың жарау белдеуде. Ақ домбыра Шулап кәрі кеудеңде Ақсақалдары қазақтың ей Алыстап кетті Сен неге Асыл бабалар. Бәрекелді. Көп рахмет, Әділет. Бүгінгі хабарымызға келіп, өнеріңізді ортаға салып, әдемі ойларыңызбен бөлісіп жатырсыз. Осы өнеріңіз әрі қарай өрлей берсін. Рахмет. Сізді үлкен сахналарға көруге Алла нәсіп етсін. Әмин. Рахмет сізге. Ардақты ағайын, бүгінгі бағдарламамыздың қонағы болған елімізге танымал әнші Әділет Мұса. Осымен бағдарламамыз аяқталды. Келесі кездескенше аман сау болайық.